12 тамыз халықаралық жастар күні. Осыған орай Өскеменде 14 пен 35 жас аралығындағы азаматтар арасында спорттық сайыс өтті. Шараны ұйымдастырған облыстық жастар рухы жастар қанаты мен полиция департаменті. 60-қа жуық жігерлі жас армрестлинг, кір көтеру, түрлі қашықтыққа жүгіру және турникке тартылу спортынан сынға түсті. Ептіде білекті өрендер бәсекесінің басты мақсаты есірткіге қарсы салауатты өмірді насихаттау. Ұйымдастырушылар игі шараны жыл сайын дәстүрлі түрде өткізуді жоспарлап отыр. Бүгін 12 тамыз халықаралық жастар күніне орай Аманат партиясының жастар рухы жастар қанаты спорттық шара ұйымдастырып жатыр. Бұл біздің партиялық есірткіге жол жоқ жобасы аясында өткізіледі. Бүгінгі шараға біз жергілікті полиция департаментімен бірлесіп 14-35 жас аралығындағы жастарға спорттық ойындар өткізіп жатырмыз. Сайыста үздіктер қатарынан көрінгендердің бірі Жалғас Төреханов, армрестлинг үздігі. Білекті жігіттің басты арманы әлем чемпионы атану. Бүгін халықаралық жастар күніне келдім. Спорт, көптеген спорт болады, жүгіру, турник, қол күрес. Мен өзім қол күреске қатысам, соған бірінші орын алуға үміттенем. Қол күреске мен өзім кішкентай кезімде 5 жаста әкем алып келген. Соған әлі 18 жастам, осыған дейін результаттар бар. Сайыста оза шапқан мықтыларға арнайы сыйлықтар мен мақтау қағаздары берілді. Досжан Мұхамедқали, Тимур Очицкий, Алтай ақпарат.